Егер медовикті бір рет осылай жасасаңыз, дүкеннен енді ешқашан торт алмайтын боласыз. Манты жасағанда қамыры жыртылып кетеді ма? Піскенде ашылып кетіп, іші құрғап қалатын болса, бұл видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Бүгін мен сіздерге жыртылмайтын, езілмейтін, 100% нәтиже беретін манты қамырының құпиясымен бөлісетін боламын. Қыздар, рулеттеріңіз осындай, дәл осылай жыртылмай керемет болып шықсын десеңіздер, міндетті түрде рецепті соңына дейін көріңіздер. Күйеуімнің 30 жасына арнап осындай торт жасадым. Ең қызығы, бұл торттың салмағы 3 кг 200 грамм болып шықты ғой. Ал оны жасауға небәрі 1,5 сағат қана уақытым кетті. Осындай көтерілген пышный әдем бисквит шықты. Бұл бисквитке мен разрыхлительді сода да қоспадым. Тек үйде 2 ғана сәбіз бен 2 тіс сарымсақ болса, 5 минутта осындай дәмді салат жасауға болатынын білесіз бе? Егер медовикті бір рет осылай жасасаңыз, дүкеннен енді ешқашан торт алмайтын боласыз. Бүгін мен сізге өте жұмсақ, ауызда еріп кететін нағыз үй медовигін көрсететін боламын. Видеоны өткізбей соңына дейін көріңіз. Осындай темір ыдыс алып, сары май, қант және балымызды салып, жақсылап араластыра отырып ерітетін боламыз. Бізде осындай қоймалжың масса пайда болады. Барлығы ерігеннен кейін біз ас содасын қосып тағы да араластыратын боламыз. Осы кезде біздің осы қоспамыз реакцияға еніп, 2 есе болып көтерілетін болады. Сонда да араластыруларыңызды тоқтатпаңыздар. Араластырғаннан кейін осындай түске, қоңырқай түске енетін болады. Маған осындай түсі ұнап тұр. Енді осыдан ары қарай тағы да жұмыс жасайтын боламыз. Бөлек ыдысымызға жұмыртқаны жақсылап миксермен араластыра отырып, жаңағы қоспаны аз-аздан бөліп салатын боламыз. Барлығын бірден салсаңыздар, жұмыртқамыз пісіп кетеді. Мінекей, видеода қап-қара болғанымен, өмірде әдемі, қоңырқай әдемі түс болып тұр. Енді ұнды сала отырып, біркелкі қылып араластыратын боламыз. Басында осындай шанышқының жәрдемімен, ары қарай қолымыздың жәрдемімен қамырды біркелкі қылып араластыратын боламыз. Миксерге салсаңыздар, бұл қатты сұйық емес, тығыздау болғандықтан миксеріңіз қатып қалады. Одан кейін бір ас қасықтай разрыхлитель салып жіберсеңіздер, өте керемет болады. Осындай қоймалжың масса пайда болады бізде. 3 бөлікке бөліп, пергаментке салып, осылай біркелкі қылып жая отырып, қызып тұрған духовкада пісіріп аламыз. Енді біз кремін жасайтын боламыз. Крем үшін бізге қант және ұн мен кукурузный крахмалды араластыра отырып, үшеуін жақсылап араластырып алатын боламыз. Осында бізге темір ыдыс қажет. Және де сүтімізді салып, жақсылап тағы да араластыра отырып, пісіріп алатын боламыз. Мінекей, жақсылап миксерлеп болғанымыздан кейін мен үйдің жұмыртқасын пайдаландым. 2 жұмыртқаны қосып, тағы да жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Ары қарай міндетті түрде венчиктің жәрдемімен араластырып отыруды ұмытпаңыздар. Себебі бұл крем асты тез қатып қалуы мүмкін, яғни күйіп кетуі мүмкін. Мінекей, жақсылап осылай араластырып қарап отырғаннан кейін осындай кішкене қоймалжыңдау масса пайда болады. Алғашқы осындай шариктер пайда болғаннан кейін біздің бұл креміміз дайын деген сөз. Оны оттан алып, бетін жауып суытатын боламыз бөлме температурасында. Мінекей, осындай қоймалжың өте керемет крем пайда болды. Жақсылап біркелкі қылып араластырамыз. Арасында түйіршік, іртік болып қалмауы керек. Енді кремнің суыйым дегенше біз корждардың барлығын шет-шеттерін кесіп біркелкі қылып алатын боламыз. Мінекей, менде осындай өте жұмсақ керемет корж пайда болды. Осындай сіздерде ыдыс болатын болса, қалып болатын болса, соның жәрдемімен немесе көзбен барлық жан-жақтарындағы артық жерлерін барын алып тастап, тік төртбұрышты торт қылып жасасаңыздар болады. Мінекей, менде осындай корж пайда болды, өте керемет болды, жұмсақ, пропитканы да қажет етпейді. Жан-жағындағы артық осындай корждардың барлығын блендерге салып, жақсылап араластырып алатын боламыз. Егер блендер болмайтын болса, оқтауымның жәрдемімен ақ араластырып ессеңіздер болады. Мінекей, осындай өте керемет корждар, ұнтақтар пайда болды. Енді жаңағы креміміз суыды, үстіне осылай сары майды салып, жақсылап іртігін қалдырмай біркелкі қылып араластыратын боламыз. Араластырып болғаннан кейін осылай подложканың үстіне кремімізді салып, крем корж қылып жинайтын боламыз. Арасына осылай шұқығыштың жәрдемімен тесіп алсаңыздар, арасына кремі жақсы сіңетін болады. Кремді міндетті түрде 3 бөлікке бөліп алатын боламыз. Барлығын осылай жеткізіп, біркелкі қылып салып жайып шығатын боламыз.
Айтпақшы қыздар, менің арнам өте пайдалы. Кірсең шыға алмайсың, міндетті түрде маған қолдау көрсетіп, арнама тіркелуді ұмытпаңыз. Және қасындағы қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Менің рецептімді алғашқылардың бірі болып тамашалайтын боласыз. Кремді осылай барлығын біркелкі қылып жайып болғаннан соң, соңғы үшінші коржымызды қойып, қалған кремді бетіне жағатын боламыз. Сонымен қатар бір түнге холодильникке қойсаңыздар, өте керемет болып, арасына кремі сіңіп, корждар өте жұмсақ болып пісетін болады. Бұл қонақ келгенде өте берекелі пирогтардың бірі. Міндетті түрде жасаңыздар, берекелі торттардың бірі. Бетіне осылай қалған жаңағы ұнтақтарымызды сеуіп, жан-жағын осылай кесіп алатын боламыз. Мінекей менде бір түн тұрды. Тортым өте жұмсақ, керемет болды. Жан-жақтарына да осылай жаңағы езген ұнтақтарымды септім. Міндетті түрде жасаңыздар, қыздар. Қараңызшы, өте жұмсақ, керемет болып шықты. Менің арнам пайдалы. Тамашалағандарыңызға рахмет. Менің арнама тіркеліп, отбасыңызға дәмді ас пен қуаныш сыйлаңыз. Соңына дейін көргендеріңізге алғысым шексіз. Сіздермен бірге болған Мадина. Қазақша контентті қолдап кетейік. Манты жасағанда қамыры жыртылып кетеді ме? Піскенде ашылып кетіп, іші құрғап қалатын болса, бұл видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Бүгін мен сіздерге жыртылмайтын, езілмейтін, 100% нәтиже беретін манты қамырының құпиясымен бөлісетін боламын. Бұл әдісті білсеңіз, мантыңыз әрқашан әдемі формасын сақтап, іші шырынды болып шығатын болады. Айтпақшы, құрметті қыздар, бұл видеода мен сіздерге ровно бір мантоваркаға сиятын мантының мөлшерінде көрсететін боламын. Барлығы описанияда толық көрсетіліп тұр. Ең алдымен ұнды, 1 кг ұнды алып, оған 2 жұмыртқа, 400 грамм су және 1 шай қасық тұзды салып, барлығын араластыра отырып, суды жай құйып, қатты жұмсақ емес, орташа түрдегі қамыр илейтін боламыз. Егер қыздар суды бірден құйып жіберетін болсаңыздар, қамырларыңыз өте жұмсақ болады. Сосын демалдырып болғаннан кейін қайтарып илеп, қамырымызды осындай болғаннан кейін тағы демалдырып, біраздан кейін тағы қайтарып, жалпы 2-3 рет қайтарсаңыздар, қамырларыңыз созылмалы, өте керемет болып шығатын болады. Мінекей осы қамырды теңде қылып 4 бөлікке бөлетін боламыз. Сол кезде біздің мантоваркамызға ровно сиятын болады. Мінекей тағы да зуалап қайтарып қойып, бір 10-15 минутқа демалдырып қоятын боламыз. Сол аралықта біз ішкі салмасын дайындаймыз. Мінекей осындай ыдысымызға салып, бетін пакетпен жауып, 15-20 минутқа демалдырып қоятын боламыз. Салма үшін бізге фарш және де мантымыз сочный болу үшін пиязды аямай қосқандарыңыз дұрыс. Картоп және іш май, сонымен қатар жарты кеседей су, сұйық май қоссаңыздар, қамырларыңыз сочный болады. Дәміне қарай тұз, қара бұрыш, қызыл бұрыш, сонымен қатар зіре. Зірені қоспау өз еріктеріңізге байланысты, бірақ қоссаңыздар дәмі өте керемет болады, қыздар. Айтпақшы, қыздар, каналым пайдалы. Міндетті түрде тіркеліп алып, қоңырауша белгісін басып қойыңыз. Менің арнамда тексерілген өте керемет рецепттер шығып тұратын болады. Сіздерден қазақша контентті қолдап кетулеріңізді сұрайтын боламын. Мінекей фаршты да ровно 4 бөлікке бөлетін боламыз. Сол кезде бізде артық фарш та, қамыр да қалмайтын болады. Мінекей табамызды жақсылап майлап алып, енді қамырды жақсылап жаюға кірісетін боламыз. Басында осылай жұдырықтың жәрдемімен, сосын оқтаудың жәрдемімен ары-бері дөңгелете отырып жаятын боламыз. Ұнды басында көбірек салыңыздар, содан кейін аз салудан ұмытпаңыздар. Себебі қамыр жабыспай қалуы да мүмкін. Мінекей шет-шетіне салмақты басып, ортасына барынша салмақ баспай, айналдыра отырып жаятын боламыз. Қамырымыз қатты жұқа болып та кетпеу керек, себебі жыртылатын болады. Қатты қалың да болмай, орташа көлемде қылып жайсаңыздар өте керемет. Айтпақшы, қыздар, бұл жерде жұмыртқа болғандықтан қамыр кішкене ісінеді. Қатты қалың қылып жаюдың қажеті жоқ. Мінекей тура видеода көрсетілгендей қылып, ойша осылай бөліктерге бөліп алыңыздар. Содан кейін ғана барып кессеңіздер, қамырларыңыз біркелкі болып шығатын болады.
Айтпақшы, қыздар, мінекей видеода бір өзіңіз монтаж жасайтын болсаңыздар, қайта алып салмай, барлығын тура осылай қылып істейтін болсаңыздар, сіздердің уақыттарыңыз да эконом болады, сонымен қатар бөлеген фарштарыңызда біркелкі болып жететін болады. Және осындай ұштарын да зая қылмай, ысырап қылмай, бір-біріне біріктіре отырып, үшбұрыш қамырлардан тік төртбұрышты қамыр жасап, оны да бір манты қылып жасап жіберулеріңізге болады. Енді салмасын әркім әртүрлі жасайды, бірақ пиязын аямай қосып, картоп, сұйық май және су қоссаңыздар, мантыларыңыз сочный, шырынды болып, өте керемет болып шығады. Мінекей барлық қамырларына ішкі салмаларын осылай салып, классикалық түрде екі ұштарын біріктіре отырып, тура видеода көрсетілгендей қылып түйетін боламыз, қыздар. Бұл түйеуді барлығы біледі деп ойлаймын. Мінекей менде осылай болып шықты. Видеода көрсетілгендей қылып қамырында біркелкі қылып жайып, қалған фаршты, 4-тен 1 фаршты барлығына бірдей қылып үлестіріп шығатын болсаңыздар, сіздерде артық фаршты, артық қамырда қалмайтын болады, қыздар. Міндетті түрде осылай жасаңыздар. Сонымен қатар дайын болған қамырымызды, мантыларымызды осылай листқа жайғастырамыз. Менде бір зуала қамыр ровно 1 лист болып манты болып шығатын болады. Яғни артық қамыр, артық фарш қалмайтын болады. Описаниядағы рецепт бойынша жасаңыздар. Енді дәл осы аралықта біздің суымыз қайнап тұрғаны дұрыс. Суға 1 ас қасық тұз салып, барлық мантыларымызды жайғастырып, 40-45 минутқа ұмытып кететін боламыз мантымызды. Сол аралықта мінекей осылай керемет болып мантыларымыз пісіп шықты. Мінекей біздің манты дайын. Қараңыздаршы, ешқайсысы жыртылған жоқ. Формасын сақтап тұр. Іші өте шырынды, қамыры жұмсақ. Осы рецепт сіздерге ұнаса, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қандай рецепт көргілеріңіз келеді, комментарийге жазыңыздар. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басыңыздар. Сіздермен бірге болған Мадина, менімен бірге отбасыңызға дәмді ас пен қуаныш сыйлаңыздар. Қыздар, рулеттеріңіз осындай, дәл осылай жыртылмай керемет болып шықсын десеңіздер, міндетті түрде рецепті соңына дейін көріңіздер. Өте керемет болып шығады. Арасына өзіңіз қалаған вареньяны қоссаңыздар болады. Дәмі деген керемет қой, қыздар, айтып жеткізе алмаймын. Аузы шарға міндетті түрде жасаңыздар. Алдымен құрғақ ыдысымызға жұмыртқа, шым-шым тұз және қантты салып, жақсылап көпіргенше миксерлейтін боламыз. Біздегі масса осындай көлемде болады. Енді біз үстіне сүтті құйып, тағы да аздап миксермен араластырып алатын боламыз 2-3 минуттай. Дайын болғаннан кейін ұн және қопсытқышты екеуін осылай араластырып, міндетті түрде електен өткізіп, 2 немесе 3 бөлікке бөліп қосатын боламыз. Қыздар, егер арнама тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде тіркеліп, қасындағы қоңырауша белгісін басып қойыңыздар. Менің арнамда тексерілген өте керемет рецепттер бар, бір жасағаннан 100% шығады. Ойланбай жасай берсеңіздер болады. Мінекей ұндарымыздың барлығын салып, жақсылап араластырғаннан кейін 3-4 ас қасықтай сұйық майымызды қосып, тағы да миксермен араластыратын боламыз. Одан кейін менде осындай қалып, астына міндетті түрде пергамент қағазын төсеңіздер. 30-40 сантиметрмен мен жасадым. Пергаментті міндетті түрде маймен май жағып жіберсеңіздер, сіздердің рулеттеріңіз жабыспай өте керемет болып шығатын болады. Мінекей менегі масса осындай қоюлықта болды. Қою емес, сұйық емес, жақсы болды. Бұл жерде ең басты қағида біздің массамыздың біркелкі болып орналасуында болмақ. Мінекей барлығын жайып біркелкі қылып төсеп шықтым. Енді алдын ала қыздырылған 180 градустағы пеште 15 минуттай салып алатын боламыз. Айтпақшы, қыздар, көбісі осы духовканы қыздырған кезде бірден отты қатты қояды, сосын осындай пирогтарын салатын кезде басатын болады. Ол кезде пирогыңыздың, кез келген пирогтың сырты піседі, іші піспей қалатын болады. Сол себепті осындай выпечка, тәттілер жасап бастаған кездеріңізде алдымен ақырын отта бірінші духовканы қыздырып алатын боламыз. Енді мінекей менің бисквитім пісіп шықты. Қыздар, мінекей менің рулетім осындай керемет болып шықты. Сынан босатып аламыз және ыстық күйінде пергаментінен шешіп, рулет қалпында орап алатын боламыз. Егер ыстық күйінде орасаңыздар, бұл әдемі болып шығады. Ал суығаннан кейін бұл шашылып кететін болады, қыздар. Дәл осы рецептпен жасасаңыздар, мінекей осындай болып шығады. Сонымен қатар пергаменттен де оңай шешіліп алынатын болады.
Мінекей пергаментті алып болғаннан кейін осындай матамен рулет қалпында орап алатын боламыз, және де осы қалпында тұрғаны дұрыс, ішінде кремін дайындап алғанға дейін. Кремім дайын болды, менің видеоға түспей қалған екен. Қанша грамм қосқандарымды төменде қалдыратын боламын. Мінекей менің рулетім осындай болып шықты, өте керемет, жұмсақ, езілмейтін, жыртылмайтын керемет бисквит болып шықты, бисквитный рулет. Енді осының арасына кремін жағатын боламыз, және варенье ретінде өзіңіз қалаған вареньеларды жақсаңыздар болады, үйде бар. Мінекей осылай тегістеп аламыз, және арнайы кремін жағатын боламыз. Менде бұл жерде крем, творожный сыр, сливки және қант болып үш ағзаттан құралған крем. Бұл кремнің толық жасалу рецебті барлығы менің видеомда бар, каналымда бар. Міндетті түрде ссылкасын қалдыратын боламын, ішіне кіріп көрулеріңізге болады. Сонымен қатар менің YouTube каналымда түрлі тәттілер, торттар, выпечка, бірінші тағам, екінші тағам, кез келген десерттердің барлығының тексерілген рецепттері бар. Бір жасағаннан 100% шығады. Міндетті түрде менімен бірге жасап, отбасыңызға дәмді ас пен қуаныш сыйлаңыз. Мінекей кремін жағып болғаннан кейін менде үйде осындай таңқурайдың вареньесі бар екен. Соны аздап осылай жағып, бір келкі алып барлық жеріне жағып, енді біздің рулетімізді орайтын боламыз. Қонақ келгенде де, кез келген өзіңіз шай ішкен кезде де міндетті түрде осы рулетті жасаңыздар. Торт жасасаңыздар, мысалы обтяжка жасауды қажет етеді, тегіс жасауды, ал бұл рулет торттан асып түсе кем түспейді, дәмі де өте керемет болып шығады, қыздар. Міндетті түрде жасаңыздар. Енді осында екі шетінде артық жерлерін бәрін алып тастаймыз. Мінекей ішінде кремі томпиып, өте күшті, аппетитный болып шықты, қыздар. Міндетті түрде жасаңыздар. Енді арасынан бөліп, өзіміз қалағанымызша сәндеп шығатын боламыз. Мінекей ортасы деген осылай шықты. Мә, қыздар, мынаны жеп жесеңіздер, енді күшті ғой. Пропитание сіңсе вообще керемет дәмі. Мінекей шоколадпен осылай сәндеп шықтым. Артылған кремді осындай насаткамен бетіне сәндеп қойып шықтым. Осымен менің бисквиттен жасалған рулетім дайын болды, қыздар. Дәмі өте керемет. Бір шайға отырғанда жоқ болып кететін рулеттердің бірі. Міндетті түрде жасаңыздар. Менің арнама тіркеліңіздер. Рецепті соңына дейін көргендеріңізге рахмет, қыздар. Сіздермен бірге болған Мадина. Үйде екі ғана сәбіз бен екі тіс сарымсақ болса, 5 минутта осындай дәмді салат жасауға болатынын білесіз бе? Бұл ең қарапайым, бірақ дәмі керемет салат қой. Ешқандай қымбат өнім керек емес. Маған бүгін тез, жеңіл әрі пайдалы нәрсе керек болды. Сондықтан тоңазытқышты ашып қарасам, тек 2 сәбіз бен 2 тіс сарымсақ қана тұр екен. Солардан осындай керемет салат жасап шықтым ғой. Тура осындай үккіш барлық үйде табылады деп ойлаймын. Осының екі жағынан да сәбіз және сарымсақты өткізіп алатын боламыз. Дәміне қарай тұз, міндетті түрде чесноктың үстіне салыңыздар. Қара бұрыш және қызыл бұрышты дәміне қарай қосып, 3 үлкен ас қасықтай майды алдын ала қыздырып алатын боламыз. Соны осы сарымсақтың үстіне құямыз. Құйып болғаннан кейін осыны шанышқының жәрдемімен араластырамыз.
қарай суығаннан кейін жақсылап қолымызбен мыжып тұрып араластыратын боламыз. Сосын үстіне тәрелкені жауып 5 минутқа қалдыратын боламыз. Ауыр зат қойсаңыздар, сочный болып су шығатын болады қыздар. Қарапайым ғана 2 ингредиент, бірақ нәтиже керемет қой. Бұл салатты ет тағамдарының қасына картопқа, палау немесе макаронға қосып жеуге болады. Тағы бір жақсы жағы өте пайдалы салат. Сәбіз витаминдер көп, ал сарымсақ иммунитетті күшейтеді. Сондықтан бұл салат тек дәмді ғана емес, денсаулыққа да жақсы. Ең қызығы, осындай салатты жасауға небәрі 5-ақ минут жеткілікті. Рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыз. Менімен бірге отбасыңызға дәмді ас пен қуаныш сыйлаңыз. Күйеуімнің 30 жасына арнап осындай торт жасадым. Ең қызығы, бұл торттың салмағы 3 кг 200 грамм болып шықты ғой. Ал оны жасауға небәрі 1,5 сағат қана уақытым кетті. Осындай көтерілген пышный әдем бисквит шықты. Бұл бисквитке мен разрыхлительді сода да қоспадым. Тек 3 қана ингредиент қолдандым. Он жұмыртқа және қант. Ал осы үлкен торттың барлық шығыны шамамен 10 мың теңге ғана болды ғой. Кондитерлер бұл торттың килограммын 6-7 мыңнан жасайтын болса, 20-25 мың кететін еді. Бұған өз мейірімімді қоса отырып, осылай керемет туынды пайда болды. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға жұмыртқамызды салып, жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Ең бірінші жұмыртқаның жалғыз өзін миксерлеп, осындай кішкене көбіктер пайда болғаннан кейін қантымызды салып, тағы да миксерлейтін боламыз. Шамамен 10-15 минуттай. Жақсылап миксерлеген кезде осындай көбік пайда болады және сызық болып сызған кезде міндетті түрде сызылуы керек қыздар. Оған дейін ұнды ертерек қоспаңыздар. Және ұнды міндетті түрде електен өткізіп, 3 немесе 2 немесе 3 бөлікке бөле отырып, төменнен жоғары қарай араластыратын боласыздар. Себебі арасындағы ауалар шығып кетіп, бисквитіңіз төмен түсіп қалуы мүмкін. Мінекей екінші рет мен ұнды бөле отырып, електен өткізіп салып жатырмын. Міндетті түрде осылай 3 рет жасаңыздар. Осы айтқан лайфхактарымды пайдаланатын болсаңыздар, сіздерде міндетті түрде керемет бисквит болып шығатын болады қыздар. Ал егер бір торт жасайтын болсаңыздар, мен 2 есе көлемде жасап жатқандықтан менде үлкен болып шықты. Ал егер бір торт жасайтын болсаңыздар, 5 жұмыртқа, 150 грамм қант, 150 грамм ұн қосатын боласыздар. Мінекей осындай 2 кальцоны алдым. Менде диаметрі 20 диаметрден пайдаландым. Астына осылай массам ағып кетпес үшін фольганы төседім. Және де қыздар, маңызды жайт, осылай фольганың тек астыңғы бөлігіне ғана сұйық майды жағатын боламыз. Жан-жағына, кальцоның жан-жағына мүлде сұйық май жақпаңыздар. Себебі бисквит көтеріліп жатқанда сұйық маймен төменге қайтадан түсіп кетуі мүмкін. Мінекей бисквиттерім дайын болды. Менің бисквиттің қамыры осылай 2 бөлікке бөлдім. Менде үлкендеу, биіктеу бір кальцо, менде биіктеу, бір кальцо аласалау. Биіктеуге кішкене көбірек, аласасына кішкене азырақ құя отырып, 2 бөлікке бөлдім. Фольганың асты жұмсақ болғандықтан бірден табаның үстіне қойғандарыңыз дұрыс, және бір-екі рет сілкіп алғандарыңыз дұрыс, ішіндегі ауалары кететін болады. Мінекей бисквиттерім өте көтеріліп әдемі болып пісті. Енді бисквит суығанша біз кремін дайындайтын боламыз. Крем үшін бізге творожный сыр және қантты жақсылап миксерлеп алатын боламыз, біркелкі болғанша. Және сливки міндетті түрде салқын болуы керек. Жақсылап араластырып, содан кейін ғана аузын ашып құятын боламыз. Міндетті түрде 33% сливки болуы қажет. Жақсылап араластырсаңыздар, қою біркелкі өте әдемі, жүректі айнытпайтын керемет крем пайда болады қыздар. Шамамен 5-7 минуттай араластырғаннан кейін осындай қоюлықтағы крем пайда болады. Одан артық араластырудың қажеті жоқ. Көп араласқан сайын сұйық болып кетуі де әбден мүмкін. Мен осындай арнайы кондитерский қапшықтарға салып, алдын ала дайындап алатын боламын. Менде 4 кондитерский қапшықтағы кремдер пайда болды. Алдын ала осылай бөліп жасасаңыздар, уақыттарыңыз да эконом болады, әрі жұмыс жасағанда өздеріңізге де тиімді болары анық. Қыздар, осы аралықта мінекей менің бисквиттерімде суыды. Міндетті түрде осындай тіс шұқығышты тығып көрсеңіздер, суланбай әдемі құрғақ болып алынуы керек. Демек, біздің бисквиттеріміз суып, өте әдемі болып дайын тұр деген сөз. Мінекей фольгасынан шешіп алып, ыдысына қалыбынан шешіп алатын боламыз. Айтпақшы қыздар, осы орайда айтып кетейін, менің каналым өте пайдалы.
міндетті түрде тіркеліп қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Рецепттерімді алғашқылардың бірі болып көріңіздер. Сонымен қатар менімен бірге отбасыңызға дәмді ас пен қуаныш сыйлаңыздар. Мінекей менің бисквитім осындай көтеріліп күшті болып шықты. Сенесіздер ме, 3-ақ ингредиентпен осындай бисквит пайда болды қыздар. Менің айтқан лайфхактарым пайдалансаңыздар, сіздерде міндетті түрде осындай бисквит пайда болатын болады. Менде жалпы 5 корж пайда болатын болады. Кішкентай бисквитті 2-ге, ал үлкен бисквитімді теңде 3 бөлікке бөлетін боламын. Мінекей арасының барлығы піскен, өте керемет болып шықты. Мына көтерілген бисквитті айта алмаймын қыздар. Пышный өте күшті болып шықты ғой. Міндетті түрде жасаңыздар. Уақыттарыңыз да эконом. Басқа Whoopie Pie, мысалы молочная девочка торттарына қарағанда өте бюджетный торттардың бірі, сонымен қатар уақытыңызды да экономдайтын торттардың бірі. Қыздар, бұл тортқа, яғни классикалық бисквит тортына міндетті түрде пропитание қажет. Ал пропитание үшін мен сүт және қантты араластырып пайдаландым. Мінекей енді кольцомызға жинайтын боламыз. Подложкаға азғантай крем жағып, сырғып кетпес үшін ортаға жылжытып, мінекей пропитаниямызды жағатын боламыз. Негізі сумен пропитка жасауға да болады, бірақ сүтпен жасасаңыздар өте дәмді болары сөзсіз. Енді әдеттегідей кремін жағатын боламыз. Бисквиттен кейін үстіне бананымды осылай туралған банан бөліктерін біркелкі қылып жайып шықтым, және оның үстіне осындай соленый орехпен жаңғақты араластыра отырып жағып, осы Махеевтің арнайы карамель, яғни тәттілерге арналған карамелін пайдаландым, және үстінен тағы да крем жаға отырып біркелкі қылып жақтым. Дәл осы этап енді 4-5 рет қайталанатын болады қыздар. Осы орайда сіздермен мысалы жақындарыңыздың туған күні келген кезде мен көбінесе тортты өзім жасаймын. Әрине, кейде қисықтықтар да болады, оған мән бермеймін. Көбінесе жасай қолым үйреніп келе жатыр. Мен арнайы кондитер емеспін, кондитерді оқыған да емеспін. Самоучка дейді ғой, ютубтан қарап өзім әртүрлі десерттерді жасағанды өте қатты жақсы көремін. Мысалы, осы тортты килограммы 3 кило 200 грамм болып шықты. Кондитерлерге тапсырысқа жасататын болсаңыздар, килограммын 5 мыңнан басталады. Мысалы 5 мың 8 мыңға дейін барады. 3 килограмм торттың 20-25 мыңдай болуы мүмкін. Декорына тағы қосасын дегенде. Ал дәл осы құраммен өзіңіз жақындарыңызға жасасаңыз, әрі махаббатыңызды, ерекше ықыласыңызды барлығын қоса отырып жасайтын боласыздар қыздар. Сонымен қатар бұл тортты алған адамның да эмоциясы, қуанышы өте көп болары сөзсіз. Былайша айтқанда, бір жағынан эконом, бір жағынан тортқа тек тортты сыйлап қоймай, ол торттың ішіне махаббатыңызды, мейіріміңізді, жылулығыңызды, барлық эмоцияңызды да қосып сыйлайсыз. Мен қатар кез келген тортты барынша түнде жасаған дұрыс, немесе туған күн иесіне беруден 1-3-4 сағат, кемі 2 сағат бұрын жасап қойсаңыздар, кішкене торт пен крем бір-біріне сіңе отырып, өте дәмді болары сөзсіз. Мінекей енді соңғы этабы қалды менде. Осыны жаға отырып, арасына начинкаларын салып, соңғы бисквитін бетіне қоятын боламын. Менің каналымда төменге қалдырып кететін боламын. Молочная девочка, бюджетный Whoopie Pie пирожные, кез келген десерттердің нақты тексерілген түрлерін таба аласыздар қыздар. Көзіңізді жұмып істесеңіздер де бір жасағынан 100% шығады қыздар. Мінекей дайын болды. Енді осы кольцосынан шешіп алатын боламыз. Ары қарай қалған кремдерді жан-жағына жаға отырып, біркелкі қылып тегістеп алатын боламыз. Бұл жерде мен асығып жасадым. Менде сенесіздер ме, бар жоғы 1,5 сағат қана уақытым кетті. Дәл осы креммен жасасаңыздар, дәм өте күшті болып шығады ғой қыздар. Жүректі айнытпайтын керемет крем. Аузыңа салсаң, тек еріп кетеді ғой. Аузыңа салып тұрсаң болды бұл тортты. Мінекей жан-жағын барлығын тегістедім. Осылай және мысалы қыздардың туған күніне көбінесе гүл сондайларды қойып декор жасаймыз ғой. Бірақ ұлдардың туған күніне көбінесе қандай декор жасайтынымызды білмей қаламыз. Мен мысалы көбінесе минимализмді пайдаланамын. Мінекей артылған кремдерімді жан-жағына осындай насадкамен жаға отырып, минимализммен жолдасым, яғни күйеуім 30 жасқа толғандықтан осындай 30 деген топперді ортасына салдым, және кішкене эффект беру үшін сары және қызыл посыпкаларды ортасына септім жан-жағына. Мінекей 30 деген топперді және туған күніңмен деген топперлерді пайдаланамын.
пайдалана отырып осындай минимализммен 1,5 сағатта 10 000 теңге бюджетпен өте керемет 3 килограмм 200 грамм торт шықты.